Мен өзім осы Алматы қаласы бойынша патруляға жауапты болғандықтан, бізге көптеген халықтар, жастар, үлкендер, әртүрлі жастағы кісілер келеді. Интернетте қазір бәрі бар ғой деп, жаңағы дінді осылай бастайды. Сосын неше түрлі қарама-қайшы пікірлер табады. Содан милары ашып, кейде соған амал жасайым деп, отбасынан айырылып қалып жатқандар бар. Жұмысынан айырылып қалып жатқандар бар. Әке-шешесіне қарсы шығып жатқандар бар. Дос-жарандарынан тыйылып қалып жатқандар бар. Интернет алаңы өкінішке орай жатағымның қармауы болып тұр. Айла жолы немесе бір тәсілі болып тұр. Көп ақша жұмсалғандығы білініп тұрады. Содан әртүрлі қызықтыру жолдарымен өзіне тартып алады. Күрделі ғалымдар ғана түсінетін мәселені жәндегі қарапайым қып көрсеткісі келеді халыққа. Яғни өздерінің идеологияларын сондай бір таяз немесе тар ауқымда халыққа жеткізгісі келеді. Әр заманда осы нағыз өзінің ғасырдың ғалымдарын не істеп отырады екен, жатағым өкілдері қаралап күйе жаққысы келіп отырады екен. Сосын қаралап отырғаннан кейін жәндегі әлсіз санасы әлсіздер не істейді, онда қате болса, қатесін тауып отқан адам күшті ғой деген сияқты түпкі сана дейміз ғой, түп санамен жәндегі байқамай соларға ілесіп кетеді, торларына, тұзақтарына түседі. Сондықтан қазірде сол тенденция жалғасып жатыр. Ислам әлеміндегі төрт мазхабтың ғалымдары, мойындалған әр елдің мүфтилері, сенімді сондай ғұламалар кеңесін не істейді, адасумен сипаттайды, білімсіз дейді, надан дейді. Одан кейін өздеріне не істейді, өздеріне тартып алады, аудиторияны қаратып алады, міне қатесін тауып беріп жатыр ғой дейді да. Интернет алаңы тек қана бір маманданған адамға болмаса, жай халыққа бұл адастырушы орта болып табылады, өрмешінің торы болып табылады.